Осымен жетінші рет өткен халықаралық семинар Шолпан Ата қаласындағы Шыңғыс Айтматов атындағы Рух Орда мәдени орталығында басталды. Жиынға Қазақстан, Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан мен Тәжікстанның зиялылары келді. Жібек жолындағы барлашу біздің жалпы Орта Азия өлкелерін өзгөчө ошол біздің қоңшы біртуған өлкөлөргө өтө зарыл, өтө керектүү маселе. Форум өзінің мааниси жанында, мазмун жанында өтө маанилүү. Сондай-ақ, бұл басқосуға Орталық Азия елдері, ЮНЕСКО ісі жөніндегі ұлттық комиссиялары бас хатшыларының Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңес пен Шанхай ынтымақтастық ұйымы өкілдерінің қатысуы семинардың салмағын да мазмұнын да арттыра түсті. Аймақ елдері ғаламдық жаһандану заманында ауызбірлікте болуы тиіс. Мәдени құндылықтарымызды сақтау үшін өзара байланыс үзілмеу қажет. Бір-біріміздің тәжірибемізді зерттеп, жақсы тұстарын кәдеге асырған жөн. Дегенмен сөз алған ғалымдардың барлығы дерлік Орталық Азия елдері арасындағы байланыстардың азайып бара жатқанын айтты. Өкінішке орай, соңғы 20 жылдың ішінде тәуелсіздік алған соң бір-бірімізден алыстай бастадық. Сонда мысалы, бұрын қандай Мұхтар Әуезов, Алы Тоқанбаев қырғыздың жазушысы, болмаса Мирза Тұрсынзаде тәжіктің ақыны, Камиль Яшен өзбектің, Бердік Қырбабаевтар, олар бір орта болған. Сондықтан мына жақсы ынтымақты және де жемісті қатынастар болған. Өкінішке орай, соның барлығын айырылып бара жатырмыз. Жібек жолы бойындағы сұхбат семинарының басты мақсаты да өзара байланысты нығайту. Ол үшін әуелі мәдени және шығармашылық қарым-қатынасты жандандыру қажет. Жетінші семинардың қорытындысы бойынша қарар қабылданып, әр елдің құзырлы мекемелеріне ұсыныстар жіберілетін болды. Ұлан Нарынбек, Сергей Шуйский, Қырғызстан, Ыстықкөл облысынан.